біздің мақсатымыз енді қазір қалай да осы нұрдың көзін ашу. Нұрдың көзін ашу енді маған енді жаңа алмат Асан Қайған атаның басынан өте бір керемет бір сондай хикмет пайда болды. Асан Қайған атын барған кезде енді кезек Ақтөбе көп абат бақтың ана нұрдың көзін ашу. Нұрдың көзін ашқанда бұл қандай енді айтың енді бұның да бір құпия жағдай ғой. Тағы да Ақтөбеге жол салып тұр. Иә, не пайда болады дейді ғой енді. Бұл не қазіргі көп біздің мына көріпкелдер деп айтамыз да, негіз көріпкелдік дегеннің өзі әртүрлі жағдаймен байланысты. Бұл сәуегейлер деген дұрыс та. Мына сәуегейлер көбейіп кетті. Біреу ана Шыңғыс хан атаның басын тауып алды деп жатыр, біреу анау деп жатыр. Енді анау тұрған қазір экстрасенс болып, біреу пайғамбар, осылардың бәрі сәуегейлік қой енді. Осылардың бәрін жүйеге салып тексеруге болады. Осыны ғылым мектебін ашу керек осыны. Бұнда аян уақи деген болу керек. Мына осы нәрсені әлі елбейлік мына ешқандай мына біз қазақ халқында енді қазір елбасымыз айтты, мына үшінші рет түзеп жатырмыз мына қоғамымызды деп. Біз әлеуметтік жағдайын бірде бір түзелген жоқ әлі бір қателігі. Осы енді ғана біз осы қателігімізді жөндеу, екінші қателікке біз көпір мен ақыреттен екі ортаға көпір салу керек. Сол көпірді екі рет түзеп, оны қайта жөндеу, ол негізгі осы заңдылық бұл, тарихи заңдылық. Біз қазір сол бірінші жөндеуге әлі аяқ басылмай жатырмыз. Осындай жағдаймен енді сол нұрдан не пайда болады деген жаңағы сол сәуегейліктердің бәрінің өзінің бір жүйесі бар, жындармен байланысты. Яғни қазір біз жағдайда мына жындылық тұрғыда өмір сүріп жатырмыз. Біздің арамызда әулиелер бар шығар мына мен өзім білмеймін мен өзімді әулием деп айта алмаймын да өйткені сіз кімсіз мен бақсыз мен міне еңгеріп жатырмын ол бақсылық та сол жынды жынды да меңгеру арқылы қарсы тұру арқылы неғылады енді сопылық бәрі біз соны талаптанып жүргенбіз соның жолында жүрміз ал бірақ барлық айналып келгенде бұның нәтижесін біз ақыретке барғанда барып білеміз да қазір өйткені біз өлгенше біздің қателесуіміз біз қанша біз сопы болып сен әулие болып есептел сен бір керемет осындай көріпкел бұл сен ана ақыретке кірем дегенше сенің іблистің қақпанын түсу өлгенше қателесу мүмкіндігіміз ол ешқашанда жоғалмайды ол өйткені біз пендеміз келесі тақырыпқа көшкім келіп отыр бір үлкен адам хабарласып әйел ана осы шығыстан ау деймін хабарласып жаңағы видеоны көріп сонда мен пірім бар дейді соған пірге мен қазір күмәнданып қалдым дейді да күмәнданып қалдым сол пірге пір не айтады соны істеу керекпін дейді қазір алдында түс көретін едім қазір түсте көрмей қалдым бәрін сол пірге арнап жүрмін дейді күмәнданып жүрмін сол дұрыс па дұрыс емес па сіздің видеоларыңызды көріп сол сұрақты қойып тұр пір деген не негізі енді осы мәселені өзіңізден бір менімен жаңағы телефон неғылды ол кісі менімен де хабарласты ол айтады шынында дейді енді әйел адам өте бір сезімтал жасым 59-ға келді дейді атын атамай ақ қояйын жасым 59-ға келді өзім аян көремін былай бір алдағы істеріме бір болжап отыратынмын дейді сонан сосын мына құрбанәлін танисыз ба иә танимын дедім тарихаттың енді бір басшысы ғой енді тарихатты жаңағы тарихат деп соны басқару сол кісінің дейді шәкірттері келді де бізге айтты дейді бірге қол беруің керек сонда сендер мынау осы мына рухани көтерілесің дәрежелерің артады деп сосын енді сөйтіп өздері қол беру деген тұра тұр енді қол деген ол әруақ қой ол қол беру қай жақтан пайда болады кезінде мұхаммед пайғамбарымызға бәрі қол берген сахабалар ол құранда тұр яғни уәде берген қолын берген қол деген неге мына қол творец былай айтқан кезде қол мына бүкіл мына жанның бәрі қолдан пайда болады айналып келгенде бізді жан өндіретін біз яғни адамда жеті жан болады оның негізгі жаны бізге сол басқарушы болып алладан беріледі ол бір есімменен бір әулиеменен бір сондай бір ғалыммен байланысты әйтпесе біз мына заманға сәйкес өмір сүре алмаймыз сонан кейін сол қалған біз мына алты сезіміміз бар алты сезім шестое чувство дейді оны алты сезім бар бес сезім алтыншы ол басқарушы болады солдан біз жан пайда болады алты жан алтау араз болса ауыздағы кетеді деген яғни ит жандылық деген ол негізі итпен де байланысты оны абай атамыз айтқан жаңағы күшік асырап ит еттің ол балтырым қанаты деген балтырыммен байланысты көрдің бе осы абай атамыздың әлі зерттелмеген ол қаншама әлі теңіз осы алты жанды біз өсіріп көбейту біз парыз яғни ол не болады сол осы алты жаннан біздің әруағымыз пайда болады әруақ екі түрлі сол әруақты дейді енді соны дейді енді біздің негізгі
исламның пірі Мұхаммед пайғамбарының пір Мұхаммед деп атаған Мұхаммед пайғамбарымыз келдер сахабалар қолын берген біз өткіздік бүкіл енді сіздің енді үмметіңіз боламыз деп енді үмметіңіз болу керек сонан кейін енді пір деген бір үдіс болып кейін жалғасты ол кім пір болды мысалы еркек әйелге пір болу керек яғни бағыну керек міндетті түрде қандай жағдайда болсын еркек жақсы болсын жаман болсын ол бір сынақ пірге бағыну керек яғни еркекті пірінде сыйлау керек онан кейін мен енді осы замандар келді халықтың бәрі білімді емес қой бәрі өздері құранды бір оқып ала алмайды ол замандарда ондай кітап та жоқ қағаз да жоқ кім бірақ қасиет бар сондай уақыттарда мына білімді ғұлама алланың бір ерекше жаратылған пенделері сосын мына әулиелікті меңгеріп сосын бір белгілі бір соның бір пірі болып аталды яғни халықты осындай неге түсірмес үшін солар пір болып сол білімді мер қазір айтқан біз имам ағзам осы ханифа масхабы дегенде сол имам ағзам пір қылып отыр ғой айналып келгенде бәрі сол имам ағзамнан тараған білімді ғана мойындайды да қалған үш масхабты мойындамайды енді соны пір қылып отыр яғни бұл бас шығарып бірақ яғни, енді пір деген енді енді бұның пірдің енді бірліктің бұны біз мына қоғамның дамуын осы діннің де өзінің өркениеті болады осылардың бәрін біз жоққа шығардық та кәдімгі ескі тарихқа жағаланып алып осы кезінде осы бүкіл рухани биіктікті өз меңгерген сол пір болып жетекке алып ол мұғалім бола бергендердің бәрі қазір ақыретте ең біз енді ол кезінде қожалар болды басқа әулиелер болды міне осының бәрі ақыретте ғой енді ақыретте де олар біз өлі деп айтуға боламыз ба айта алмаймыз ғой соңынан кейін міне құранда тұр біз деген ұғым пайда болды яғни 88 сәруар жұлдыз бүкіл осы басқарушы сол пірлер біз деген жұлдызда тұр яғни соңынан айтады сендерге дейді сендерге қараңғылықтан жұлдыз жол көрсету жұлдыздан жараттым дейді алла тағала біз сені жараттық дейді біз сендерге не себеп береміз дейді яғни пайғамбарымыздың артынан сапқа тұрған шапағатшылардың бәрін пір яғни бір деу керек біз бір алла бір құдай дейтініміз пір дегеніміз бір енді қазіргі жағдайда біз сенім ғой иә енді дұрыс қой енді бізге хабар алладан мұхаммед пайғамбарымыз арқылы алладан хабарды жеткізушілер ғой енді пір сондай болу керек енді пірге қол беру деген біздің қолымыз жанымыз баста берілген бізге басқа жанды жолдан шәкәрім айтқан жанды жолдан қос деп діншілер адасады деп біз егерде басқа жан қол жолдан қосылған жанымыз болса біз өткізер едік та сондай пір деп құрбанәліні я кімді біреу пір сайлап алып біз оны өткізе алмаймыз өйткені біз жанның сол сахабалардың сол әулиелердің жанының жалғасымыз ғой олардың жанын біз олардың бірге біз басқарып тұрған жанын біз тірі пендеге қалай береміз міне қолын өткіз деген соны оны бере алмаймыз ғой міне көрдіңіз ба ол осындай мына жаратылысты тану адам өзін өзі танудан осында пайда болды енді жаңа әйелдің жағдайына келсек ол әйелге айтыпты енді сен енді осындай сол тарихаттың несімен намаз оқисың сосын мен намазым амалым бәрін осы піріме мен соны бағыштадым деп айтасың деп айтты яғни намазды намазым иә піріме бағыштадым дейді сосын өзінің демалмай зікір салу бар екен дейді да соны маған сол қылады дейді сонан кейін дейді жаңа әйел айтады сонан кейін менің аяным бәрі түсім тоқтады дейді мен түс көре алмай қалдым дейді жүрегім тынышсыздана бастады дейді қобалжып күмән кірді дейді бұл не істеп жүрмін деген сөйтіп жүрген кезде бір қоңырау әулиені білесіз ба иә білемін сол қоңырау әулиеге бір зиратшылар бара жатыр екен дейді мына ата жолынан болу керек сол мен барасыз ба деді мен соны ілесіп кеттім соған барып суға шомылдым дейді сөйтіп тазардым сонан кейін қайтадан түс көре бастадым енді мен не істейін дейді сосын мен осыны жаңа осылай түсіндіріп айттым сіз енді мына дұрыс емес сіз тек қана мынау бір жағынан бұл жағынан масхабтың айтып жатырсыз сіз тек аллаға ғана жалбарынасыз сіздің атаңыз да мен жаныңыздың бәрі сіздікі емес ол бәрі өзі иә өзінің бәрі мұхаммедтің үмбеті болып не қыламыз сіз намазыңызды қалай сол бес мына масхабтың несінде оқи беріңіз қалай оқи беріңіз сосын сіздің піріңіз енді о дүние тұрған сол ата бабаның әруақтары әулие әмбиелердің әруақтары әруақ болады әруақ қана пір бола алады өйткені сенің қателігіңді көріп тұр сенің әрбір неңді көріп тұр аянды беріп тұрған ғой саған құрбанәлі ешқашан да аян бере алмайды қанша ол өйткені тірі пендеміз біз әлі сендер бәрің тозақтық боласыңдар деген сол сияқты мен де ертең құрбанәлі ишанда бәрі тозақтық боламыз енді тозақ біз өзіміз тозақтық пенде болатынымызды біле тұрып біз біреуге пір болып біз соған жаңағы құдайға жалғаймыз дегеннің өзі ақымақтық нәрсе туындайды ғой
Сондықтан бұл жерде дұрыс жетекші болсын, мұғалім болсын, үйретсін, дінді үйретсін. Мен енді жаман деп айта алмаймын, өйткені ол кісілердің бұлай бір тазалық сақтауға, бір намаз үйретуге, яғни тірі адам пір бола алмайды. И пір бола алмайды. Ол заман өткен. Бізге пір тек қана осы әулие әмбиелер ғана болады. Олар біреу таңдайды. Мысалы, менің пірім Арыстан баба бірден таңдады. Сондықтан мен енді қандай нәрсе болсын, қиналайын мен, неғылайын, маған Арыстан баба арқылы аян келеді, Арыстан баба арқылы жетеске өт, қанша кені бірден басына бар, түнейім, сұрайым. Мінеке. Сосын әрі қарай өзі оны бір ғана әулиеге байланып қоймайды, кез келген, мысалы, мен өскен Қорқыт бабамда маған пір болады, Қорасан ата да болмады. Сол айтпен қозыларың бүгін аталары да бәрі, айтқан олардың бәрі, пірдің бәрі бір ғой. Пірдің бәрі бір айналып келгенде. Бәрі 88 сәруар дейді, сосы бүкіл жүйенің бәрі сол айналып келгенде, бүкіл пайғамбарлар да, бүкіл бұны Қиса пайғамбарымыз да пір болады әр адамға. Әр адамның өзінің беретін әр жүйенің жүйесі болады. Сондықтан бұл жерде қазір мына жаратылыс тұрғысынан қарау керек та, бұрынғы ескі олар алады да, қазір көбісі ана білім дұрыс енді. Баяғы ескі кезде әулие әмбиелердің айтып кеткен ол білім деп атты ортаға тасады. Ол заманда қазіргі метафизика болған жоқ, қазіргі білім болған жоқ қой. Қазіргі кез келген адам өз біліп алады, өз оқылады. Бізге тіптен қазір жағдайда көп білімдер артық ғана миын ашытып жатыр да, отырғызып алады да, бүкіл жаңағы масхабтың мына ненің қай жерден қателік жіберген, қай не соның бәрін ана миын ашытып оқытады, Құран жатады. Оның бәрі артық нәрсе болсын бәрі. Адамға керекті ғана ақпаратты беру керек. Оның есесіне негізінде енді оның есіне қарама қарсы кез келген қазір мешіттің мына имамдардан сол тұрған ғалымдардан сұрашы, аян көре ме екен Құдайдан? Көре алмайды. Біздің бас имамымыз ана қазіреті атап жүр, ол да аян көрем. Аян көретін болса бұлай сөйлемес еді, иман бұлайындай жағдайға жетпес еді. Міне аян көрмейді. Ана түсті, олар көбісі түс көреді, түсті аян деп біледі. Енді аян ол сандық түрде алғанмен оны жори білу керек. Бұл жерде жору үшін де адамға Жүсіптің жолына жалғану керек. Келесі тақырыпқа кетіп бара жатыр ғой деймін. Енді түс туралы айтатын болсақ, түс туралы көп адамдар хабарласып жатыр. Енді дегенмен енді сізге жеткізу үшін деп оларға түсіндіріп жатырмын. Кеше ғана біреу хабарласты, сіздің көзіңізше қойды суарып жүр екен дейді. Бұл нағыз көпшілік айтады. Енді қойды суарып жүр деген адамның көзі ол да Құранда тұр ғой. Мына дейді Дәуіт пайғамбарға дейді екі даушын хабары келді дейді, дуардан асып келді. Біреу айтты дейді, менің дейді 99 саулығым бар еді дейді. Менің бір саулығым бар еді. Ана мына көршімнің дейді, мына кісінің 99 саулығы бар еді. Сол дейді 99 саулығы бар дейді. Маған мына бір саулығын бер деп үстемдік жасап отыр деп. Сонда Дәуіт пайғамбар бұны түсінді де шүкір етті дейді. Яғни бұл саулық дегенде біз мына оны 100 бұлшықетіміз бар. Сосы мына малды қуат, мал жаның аман ба дегенде, біз оны қорадағы мал емес, мына бүкіл мына бұлшықетің несін айтқан, міне малың, сонан бар, сенің жаның саулығы пайда болады, саулық дейді. Оны Інжілде айтқан, Інжілде айтады, бір шопанның дейді, біз бәріміз, соны пайғамбарым айтқан, сендер әрқайсың өзің шопан боласыңдар, өздеріңе деп. Бір шопанның дейді, 100 қой береді, соның бір саулығы жоғалып кетті, сол бір саулығын іздеп, ана тастап, 99-ын соны іздеп кетті дейді, соны тауып алғаннан кейін қуанды дейді. Соны бәрі сақалдар артын ерген елшілер түсінбеген, ол бұл қалай сонда деген кезде, ол бір саулығы не мына жүрек. Адам жүрегі егер де жабып қалатын болса, сенің ана 99 саулығың бұлшықетің бәрі ол бит-битіне кетеді деген сөз ғой. Осындай міне енді жаңағы сол саулығын сұрап жатырмын деген, сол жүз несіне алып жатқан қуат. Жүз бұлшықетің жүрегіне. Әрине ол малды қоралаған кезде сендерде зауық бар деген Құранда аят бар, ол да шешілмеген соғ ауқымы. Мысалы бұл туралы имамдар да ешқандай сөз қозғамайды, өйткені Құранда олар өзіне ыңғайлы аяттарды ғана алады да, соны бейімдеп алады. Ал қалған құпия қаншама аурақ аяттарды, мысалы ел билеушілерде, философтарда соны сауал қоюға болады ғой. Білесің өзі иә. Келесі түске көшейін, өткен деген күйеуіле хабарласқанда машинада келе жатамын, күйеуіле ұмытып қалдым. Біраз құрметті көрермен, сондықтан кешірім сұраймын, бәрі түсті жүріп кете алмасақ, үлгермесек. Келесі түс есімде қалған, бір хабарласты, бір қарындас ау деймін хабарласқан. Түсінде деген алтын тапқан екен, алтын тауып жатыр екен. Алтын негізі не білдіреді? Мынау алтын енді жалпы айналып келген кезде алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық, қазақтың әр сөзінде тұрды. Жалпы ол алтын нұрмен байланысты ғой. Нұр әйелдің жаулығы болмаса алтын нұрын жоғалтып алады, ол өріс.
нұрлық. Соны, соны Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан. Егер де дейді, менде алтын күмісім болса, дейді, көп болса, дейді, мына Ұхыттауында алтын күмісім болса, мен мына дейді, оңыма, солыма, артыма, алтыма бередім деген де. Бірақ кейін дейді, бір осындай не шығады, дейді, қауым шығады, дейді, олар, мына дейді, сол алтын күмісі болады, оңына, солына, артына береді, дейді. Яғни ол тұрған біздің жеті аруағымыз ғой, жеті аруаққа біз осындай алтын күміс қуаттарын береміз. Ол алтын күмісті біз немен табамыз? Біздің осының өзіміздің тек қана бір намаз оқып, дәрет алуымыз, осы біздің өзінің амалдарымызбен, осы қазақ дәстүрінде тұр да, барлық сауапты амал осындай. Яғни алтын тапқан жақсы. Иә, сол тұлғаның өрісінен, өрісінің қуаты ол айналып келген кезде. Келесі түс. Баспен байланысты. Бір осы жаңалықта күйге шыққан болар, бір келіншек звондады деймін. Сол түсінде дейді, қайна атам дейді, атам яғни, күйеуін әкесі. Машина алған екен дейді. Машина алған, сол машинаны біреулер деген жаңағы байлығын ұрлаватыр дейді. Сосын анықтап көрсем, мен ұрлаватыр екенмін дейді. Яғни жаңа келін. Соның қалай дейді? Мен айттым, ол жақсы шығар, өткені сіз байытып жатқан шығарсыңдар деп айттым. Енді қазіргі менде болып қаншама халықта менде неден де түстерін жолып жатыр ма? Қаза ауруда болады, сайтқа жазады. Айналып келгенде бір адамға ол бір түсті бір байлап қойға алмайды да, осылардың бәрін шығатын, соны түс жорайтын әрбір ауылдан, әрбір неден, мына кез келген имам түс жоры білу керек, кез келген дінші түс жоры болу керек. Жүсіптің жолы ғой ол енді. Осының қазіргі ең төте жол бар. Бұрын ана аққусыңқалар болды да, қазір осы үннен ажырап қалды, түс жормақты, олар өздерін түс көре де білмейді да, қазіргі аққусыңқалар дегеніміз. Осыларды қайттан тірілтуге болады да, яғни Құран арқылы әруақ сол жорып береді. Кез келген, мысалы, ауылда осындай орда ашу керек, оны тазалық сақтау керек, сол уақыт келді. Енді тағы енді мындай қылатын болса, мына осы түстің ұғымына келетін болсақ, бұның бәрі біздің қазақ халқында осы өзінің шығармашылықта тұрды. Осыны кез келген мына білімді отырғандар кәдімгі айтсаң бәрі сайрап отыр да, жеме жеме келген кезде осындайлар шешілмейді. Көл Шәкәрім атамыз айтып кеткен ғой мынау, талап деген бір тұлпар деп, оны дұрыс мінбесең, оны сені ақылдың тұлпары несі ол, ақылдың талабы, оны дұрыс мінбесең сенде бір жынды қалар деп. Бұл көлікті көлік мінгенде қазір біз соны талап, ақылдың талабын бізде қазір мәшинемен көрсетеді, дүниемен сондайлармен көрсетеді да, біз ойлаймыз, мынау біз мәшине мінетін болдық ол деп дүниемен бағалаймыз да. Бұл емес, бұл ақыл ана атасында пайда болған, онда ақылдың талабы ол енді белгіленді, ол қайратқа, қуатқа айналды деген сөз. Яғни ол адамның мына жанның көлігі бар, соны Құранда да айтқан, мен сендерге деген осындай көлік жараттым, жандарың ауыр нәрселерден көтеріп жүреді деген. Осы сол үлкейген сайын адамның сол талабы өзі нығаю керек, сондай көлік пайда болу керек, сол көлікпен кез келген жерден хабар алады. Яғни аян жалғанады, уақиға жалғанады, қуат айналады. Енді сол қуатты ол енді атасы тасып отыр ғой, сол қуатты ұрлап жатыр деген сөз, осыған атасына бұл жалғанып жатыр мына айналғанда. Мынау қуат қой жалғаны ғой. Дұрыс дұрыс. Ақылға, ақыл, яғни ақыленіп жатыр деген сөз ғой, ескіріп жатыр деген сөз. Енді тағы да бір жігіт звондады, үстім құртап жатыр дейді. Үстім құртап жатыр, арқам құртап жатыр дейді, бір нағашым келіп айтып жатыр дейді, жуындырып жатыр нағашым келіп дейді. Сол құрт деген не? Құрт деген неді қазір осы біз айналып өткенде қамшыны көрсеттік қой. Сол ана адамның денесінің бәрі, адамда енді мына бір қазақ жылқы мінезі дейді, өзің негізі денеміздің бәрі құрттап тұрады, құрттардан тұрады. Сол енді көбісі мына қазір медицинада көп мына нелерде көп көтеріліп жатыр, адам ішек құрттарын түсіруіне, құрттар осы құртта түсе жалпы ол құрттарды түсіруге болмайды. Құрттарды сол тұрған жерінде өлтіру керек та, сөйтіп оның тек қана мынау шыққан ғана несін, артық нәрсесін, сол қоқысын ғана түсіру керек. Сол ет пен терінің арасында құрттар болады, кене сияқты жүгіріп жүреді да, адам қуатын сұрайды. Иә, сондай құрт өрістік түрде болады. Мына кене шағатын, басқа не шағатын адамдардың бәрі сол осы құрттарды шағады, мына құрттарды іздеп жүр, соларды барып шағады, уын соған жібереді. Ал енді денесі тазарғанда ол, сондықтан ол мына жеті өрістің дұрыс жұмыс істемеуінен осындай дәл көбісі құртап кеткен. Енді құртап кеткен көшеде келген қазір шашын жайып жүрген, жалаңа шалбар киген кез келген әйел қалсаң, кір сабының иісі шығып тұрады, жылқының бір ана неғылған иісі шығып тұрады, тоқымның иісі шығып жатады. Сосын тіпті мүмкін емес, ана жынның иісі болады да, мен енді жынның иістерін танимын, әртүрлі сондай шығып тұрады. Осылардың бәрі неден пайда? Анау сонда жүргеннен кейін, ашық тесік жүргеннен кейін, жалаңбас жүргеннен кейін осылардың бәрі денелік құрттап алады. Сосын енді жалаңбас қазір еркектен бастап біз жалаңбас, бұл да перілік жүйе ғой, қазір жалаңбас жүруді біз салтқа айналдырдық.
егер де бас киім кисе жұрттың бәрі саған едірейіп қалады, бұл не ол? Қарайды. Өйткені өзім жүрмін ғой, қарайды. Өйткені ол анау қолда анау менде құртымды, анау бастың өзі құйқандарыңды құртап кетеді ғой. Бас құрттайды мына дегеннен кейін ол бауырға. Қазір көбісі жалаң бас жүргенсің, ешқашан да аян көрмейді. Мысалы елбасының өзі бас киім жүргеннен кейін аян көрмейді. Әйтпесе ең әулиеліктің жоғары дәрежесі елбасында тұр болу керек еді. Ел билеушілерде бәрі жалаң бас жүргеннен кейін осындай жаған. Сондықтан құрт деген осы, ол өрісті оны қамшымен тазарту керек. Бірақ енді сол енді қамшымен тазартудың өзін қазір үйрететін бәрін жоғалтып алдық та, үйретудің өзін мектебін ашу керек. Қазір мысалы мен жұрттың бәрін қамшылап ол мүмкін емес. Мен тек қана үйретуім үшін да қалай қамшылауды үйретуді, оған қалай жету керек. Жұрттың сол енді сондай құрттарын, жұрттың құртын өлтіретін, осындай қандай қаралықпен күресетіндердің көбісі қазір ана пірге қол берінде тарихатта жүр. Небір мықты кәдімгі бақсы болатын еркектердің бәрі тарихатта жүр. Енді небір керемет осы сабырлы сондайына құрашин намаз оқып мәз болып жүр да масқарып жүр. Бәрі осылардың бәрін қолына қамшы ұстады, халықты тазаруға шақыру керек та. Енді оны бірақ ол өлтіруді айтсаң, біздің білімді қауымымыз бүкілінен тағы шу айта қалайын деп отыр. Қамшы деген не? Ол деген бөтті, адамды ол деген жәбірлеу, ол тұрған деп жаңағы неше түрлі секта дейді, секта деп қамшылайды дейді. Солай өткенде ол ана шайтандық нәрсе қорқыныш келеді. Мысалы орамал жоқ әйел, бас киімсіз еркек әр қашанда ана бас киім деген одан қорқады, ішінде қорқыныштан. Ол неге? Ішіндегі перісі. Періште сал.